Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева, Суырда аудармада Самал Жантемір. Таныстарын мектепте мұғалім деп тіркеп, миллиардтаған ақша жымқырған. Антикор білім саласындағы шенділерден құралған екі қылмыстық топтың жолын кесті. Күдіктілер білім беру саласында жұмыс істемеген жеке тұлғаларға және өздерінің жеке шоттарына жалақы аударып отырған. Осылайша 3 жылда Жетісу облысында 4 миллиард 300 миллион теңге, ал Түркістан облысында 3 миллиард 700 миллион теңге мемлекет қаржысын қолдығылып үлгерген. Қазір істің мән-жайы анықталып жатыр, кейбірінің ісі сотқа жолданған. Ал Астанада 460-тан астам автокөлікті заңсыз есепке қойғандардың үстінен үкім шықты. Олардың қатарында полиция мен халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері де бар. Мемлекетке 1 миллиард 200 миллион теңге залал келген. Жалпы биыл антикор жемқорлыққа байланысты 49 қылмыс ашып, паралған 212 адамды әшкерледі. Атырауда 10 жастағы қыз бала бассейнге батып көз жұмды. Қайғылы оқиға кеше облыс орталығындағы мұнайшы спорт кешенінде болған. Әпкесімен еріп барған жеткіншек бассейннің тереңдігі 5,5 метрге дейінгі ересектерге арналған бөлігінде жүзіп батып кеткен. Қазір қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Қылмыстық кодекстің 101-ші бабы 2-ші бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Кешегі тергеу жұмыстары жүргізілуде, сот медициналық сараптамасы тағайындалды. Өзге ақпарат қазіргі таңда тергеу міндетіне сәйкес жариялауға жатпайды. Жаз басталғалы Жетісу облысындағы Өзенкөлде 12 адам құтқарылды. Алакөлде суға кете жаздаған 8 адамның 4-теуі бала. Биыл су қоймасында жедел құтқару бөлімінің 4 жасағы кезекшілікте тұр. Қауіпсіздікті қадағалау 15 маманға жүктелген. Олар ұзындығы 13 шақырым жағалау мен 300-ге тарта демалыс орнын күнделікті назарда ұстау керек. Негізі балалардың жоғалуын себебі ата-анасы адам санын көбеюіне байланысты көп мән бермейді, баласына қарамайды, содан көп балалар жоғалады. Соның жағалаудан в основном көбінесе жаңағы балаларды жағадан тауып аламыз. Сол үшін ата-аналарды балаларға баскөз болуын сұраймыз. Қырғызстанның Ош облысында төтенше жағдай жарияланды. Жойқын сел жүріп бірнеше адам опат болды. Тас араласқан лай Ош қаласымен оған іргелес аудандарды жайпап, бір әйел мен оның 3 қызын алып кетті. 6 жасар бүлдіршіннің денесі кеше Өзбекстанмен шекара маңында табылған. Ал анасын бүгін таңертең Ақбуыра өзенінен құтқарушылар шығарып алды. Қалған 2 қыз әлі іздестіріліп жатыр. Сел жүрген кезде жарақат алған 30 адам дәрігердің көмегіне жүгінген, электр желілері үзіліп, 7,5 мыңдай адам электр қуатынан ажырап қалды. Түн ішінде 5 мыңнан аса үй жарыққа қайта қосылды. Ес білгелі мұндай селді көрген емеспін, жиі болмайтын, әдетте өзге жақтан өтетін. Біз оны тіпті аңғармайтынбыз, ал бұл жолы су мен лай үйімізді жайпап кеткенін көріп тұрмыз. Енді бәрін тазарту керек. Бұл Қостанай облысының Амангелді ауданындағы көрініс. Өңірдегі ахуалды көрсету үшін жергілікті фермер Бексұлтан Сәндібеков қазіргі жағдай осындай деп бейне жазбаны әлеуметтік желіге жүктепті. Айтуынша, үйірлі шегіртке алқапқа үздіксіз шабуылдап жатыр. Жәндіктен төнген қауіп қандай? Үкіметтен қыруар қаржы бөлінді деген еді. Әріптесім Ердәулет Ыбырайұлы зерттеді. Әлеуметтік желіде таралған мына видеода егіс басындағы фермер шегіртке қанаттанды, егістікті жайлады деп мұңын шағады. Менің алқапқа келгеніме 10-15 минуттай уақыт болды. Осы аралықта үйірлі шегірткенің ұшуы бір сәтке де тоқтаған жоқ. Қанатты зиянкестердің ең көп таралатын аймағы Ақтөбе, Қостанай және Түркістан. Ауыл шаруашылығы министрлігі Қостанай облысында шегірткенің белсенді болатынын алдын ала білдік дейді. Сол үшін жәндікті улау аумағы да айтарлықтай кеңейтілген. Бүгінге дейін 780 мың гектар аумақ өңделіпті. Біз үшін ауа райы аса маңызды. Жауынды ыстық күндері жұмыс істей алмаймыз. Сондықтан түнгі сағат 2-ден таңғы 6-ға дейін, сосын кешкі сағат 8-9-дан түннің бір уағына дейін у себеміз. Желді күні шықпаймыз, өйткені оның ешқандай тиімділігі болмайды. Ал ыстықта у буланып кетеді. Қанаттанған шегірткені не істейміз деп шырылдаған шаруаларды ауыл шаруашылығы министрлігі де сабырға шақыруда. Айтуларынша, жағдай бақылауда. Құзырлы ведомстводан сауалымызға мынадай жауап алдық.
Юрлы шегіртке қарсы химиялық өңдеу жұмыстары үшін елімізде дәрі-дәрмек жеткілікті 427 бірлік техника қолданыста. Қостанай облысындағы ахуалға қатысты айтсақ, 11-нен 12-ші шілдеге қараған түні мамандар аумақта жедел химиялық өңдеу шараларын жүргізді. Қазіргі уақытта шегіртке ошақтары жойылды, егінге зақым келген жоқ. Жалпы еліміз зиянкеске қарсы күреске жыл сайын қыруар қаржы бөліп келеді. Соңғы 5 жылда қаржыландыру көлемі 15 есеге өсіпті. Биыл 8 миллиард теңге қаралған. Жоспар бойынша 2,5 миллион гектар аумақта шегірткеге қарсы өңдеу жұмыстары жүргізілуі тиіс. Ердәулет Ыбырайұлы аймақтағы тілшілердің көмегімен хабар. Су шаруашылығында маман тапшы. Бұл мәселе Қызылордада сенат депутаттарының жергілікті қоғамдық кеңес мүшелерімен кездесуінде сөз болды. Сумен қамту саласына кадр даярлау ісінде ретке келтіру мәселесі көтерілді. Бұл үшін елімізде су шаруашылығы және ирригация университеті құрылатын болды. Сенаторлар шаруашылықтар арасындағы жер бөлінісіне де қатысты проблемаларға назар аударды. Су мамандарын даярлауды орталықтандырып, белгілі бір университеттердің басында жаңадан қалыптастыру, жалпы осы салада ғылыми зерттеу институттарының жұмысын өңірлік деңгейге дейін жеткізу, өңірдегі мамандардың осында өңірлік орталықтарда білімін жетілдіру мәселесі де өте өзекті екенін байқап отырмыз. Су кодексін қабылдау барысында осы мәселелер бойынша жұмыс жасаймыз деп ойлаймын. Осы аудандағы туындап отқан мынау жергілікті өскелең арасындағы түсінбестік мәселелерін реттеуге құқықтық бағыттағы жұмысты дамыту мәселесі. Бүгінгі таңда жер мәселесін бұл ауыл шаруашылық министрінің құрамында қалып отыр. Сондықтан жерге нақты бір ие болатындай мемлекеттік орталық деңгейдегі мекеменің құрылуын ұсыныс ретінде жеткізіп отыр. Бұл бағытта біз депутаттар әлде зерттеу жұмыстарын жүргізе отырып, қажетті деңгейде көтереміз. Ақмола облысында су тасқынан зардап шеккен тұрғындарға 172 үй сатып алынды. Бұдан бөлек ауылдарда 115 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Бұланды ауданында 40-қа жоқ тұрғын үйді жөндеуге бюджеттен өтемақы төленді, ал Макинск қаласында су тасқынан зардап шеккен 11 отбасы қоныс тойын тойлады. 192 адамға 100 МРП-сін біз төледік. Ол 87 миллион теңге. Ал енді қазір мүлікке ақшаларын төленіп атыр. Үйін жөндеу жұмысына біз қазір бүкіл құжаттарды тапсырып, ақшаны тосып отырмыз. Ақша келгеннен кейін, жаңағындай қаражат түскеннен кейін біз уже жаңағы үйдің мүліктеріне тапсырамыз. Елге жібере бастаймыз. Ал Қостанай облысының оңтүстік аудандарында тасқыннан зардап шеккен отбасыларға 68 үй салынып жатыр. Бұл баспаналар Қазақстан халқына қорының қолдауымен тұрғызылады. Олар үйі жарамсыз деп танылғандарға беріледі. Мысалы, Амангелді ауданы бойынша 153 үй тасқыннан зардап шексе, соның 68-і жөндеуге жарамды. 27 баспана жаңадан салынады. Қалған отбасыларға басқа үй сатып алынған. Жағдайымыз жасап жатыр, көмектерін беріп жатыр. Міне жаңадан үйімізді де салып беріп жатыр. Алла берсе осы жылдың июль айының аяғында үйге кірісіздер деп аудан әкімі өзі жиналысында қуаныштымыз. Үйіміз жақсы. Келіп қарап тұрамыз, көріп. Көктемгі су тасқынынан кейін тоқырауға түскен Қазақстан экономикасының өсімі қайта қарқын ала бастады. Бұл жайлы бүгін үкіметте өткен жиында айтылды. Өткен жылмен салыстырғанда биылғы 6 айда ақпарат және байланыс саласы 8,7%, құрылыс 8,6%, көлік 7,3% өсімге қол жеткізген, ал өңдеу өнеркәсібі 5,1% өсіпті. Оның ішінде жиһаз өндірісі мен фармацевтика көш бастап тұр. Сырт елдермен алыс берісте өсімде өсім байқалады. Алдын ала дерек бойынша биылдың 5 айында сыртқы сауда айналымы 55,3 миллиард долларды құрапты. Оның ішінде 32,5 миллиарды экспорт, қалғаны импорттың үлесінде. Айта кетейін, экспорт артып, импорт қысқарып келеді. Еліміздегі утилі алым бойынша алдын ала шешім шықты. Бұл туралы бүгін Алматыда өткен қоғамдық талқылау барысында айтылды. Жұмыс тобының әр өңірде өткен 5 отырысы Алматыда қорытындыланды. Жиынға депутаттар, қоғам белсенділері және министрлік өкілдері қатысты. Жұмыс тобының төрағасы Олжас Құсбековтің айтуынша, петицияда айтылған мәселелер тексерілді. Елімізде отандық өндіріс жоқ деу негізсіз. Жиын соңында өнеркәсіп және құрылыс министрлігі ирригация және халықаралық ынтымақтастық департаментінің директоры Әділбек Бектібаев алдын ала шешімін айтты.
Наше министерство, по крайней мере, не будет поднимать больше вопрос. Біздің министерлік өтел алыммен алғашқы тіркеуге қатысты мәселен енді қарастырмайды. Мұны біз қолдамаймыз, себебі біздің автопарк жаңаруы керек. Оған қоса көлік саласындағы көлеңкелі кәсіпті жоюымыз керек. Алдымен осы саланы толық жолға қойған соң ғана қайта қарастырылуы мүмкін. Шымкент қаласының бұрынғы әкімінің ағасы қамауға алынды. Осыдан бірнеше күн бұрын ол үйден күштеп шығару кезінде бұрынғы әйел мен балаларына жәбір көрсеткені жайлы бейне жазба тараған еді. Сот отырысы барысында ол кінәсін мойындамаған, әйелді ұрмағанын тек аяғынан тартқанын айтқан Марат Айтенов әлеуметтік желіге әйелінен өзі таяқ жеген бейне жазбаны жүктеген. Даулы бейне жазбаны қараған Астана қаласының әкімшілік құқық бұзушылық жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты оны әкімшілік жазаға тартып 5 тәулік қамауға алды. Соңғы дерекке сүйенсек, Марат Айтеновтың мені жарақаттады деп бұрынғы жұбайдың үстінен жазған арызы бойынша қосымша іс қозғалған. Серпін бағдарламасына құжат қабылдау басталды. Биыл солтүстік пен шығыстағы оқу орындарына оңтүстік аймақ жастары үшін 4000-ға жуық грант бөлінді. Талапкер Ақмола, Шығыс Қазақстан, Қарағанды, Павлодар облыстарындағы жоғары оқу орындарын таңдай алады. Бұл аймақтарда инженер, ақпараттық технологиялар және ауыл шаруашылығы саласы мамандары тапшы. Конкурстан өткен жастар тегін оқып, шәкіртақы алады және жатақханамен қамтылады. Әрі жұмысқа орналасуына жағдай жасалады. Биылдан бастап студент бұрынғыдай 3 жыл емес 2 жыл оқу грантын өтейді. Құжат 24 шілдеге дейін қабылданады. Таза Қазақстан науқан аясында теміртаулықтар металлургтер стадион аумағын тазалады. Алдағы жексенбі металлургтер күні бүгінгі акция осы мамандық иелеріне деген құрмет және қала тазалығына қосқан үлесіміз дейді ұйымдастырушылар. Белсенділер қатарында спортшылар, жайдарманшылар және этномәдени бірлестік өкілдері бар. Стадион жақтағы жерде шөп шауып, мусор жинап жатырмыз. Результаты білініп тұрады каждый субботникте. Теміртау таламыз таза болады, мусоры көрінбейді, уже еңбегіміз көрініп тұрады. Мемлекет басшысы Ұлттық Олимпиада комитетінің президенті Геннадий Головкинді қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаевқа ол ұлттық құраманың Париж Олимпиадасына әзірлігі жөнінде баяндады. Головкиннің айтуынша Ұлттық Олимпиада комитеті Халықаралық Олимпиада комитетімен, Азия Олимпиада кеңесімен және басқа елдердің осындай құрылымдарымен байланысты жандандырып жатыр.